үстіміздегі жылдың 8 ақпан күні сағат 22:19 минутта Мақтарал ауданы номер 3-ші өрт сөндіру бөліміне Мырзакент ауылы Карл Макс көшесінің бойындағы Рахат кафесінде өрт шыққаны жайлы суыт хабар келіп түседі. Оқиға басына 3 өрт сөндіру бригадасы аттандырылады. Жеке құрам саны 15. Өрт сөндірушілер оқиға басына жеткенше 10 килограмм және 50 килограммдық газ баллон жарылған. Қызыл жалынның беті 23 сағат 37 минутта қайтарылды. Абырой болғанда өрттен зардап шеккендер жоқ. Кафеге қосарланы салынған асханадағы жиһаздар мен ыдыстар жанған. Анықтаушылар өрттің себеп салдарын анықтап жатыр. 102 сым тетігіне түн ортасында хабарласқан қала тұрғыны қала көшелерінің бірінде белгісіз азаматтың жатқанын жайында айтады. Оқиға орнына жедел түрде жеткен сақшылар әлгі азаматты жатқан жерінен тұрғызуға әрекеттенді. Кейіннен ол азаматтың ащы суға сылқия тойып алғаны белгілі болады. Оған көмек ретінде дәрігерлер шақыртылды. Ақхалаттылар мас азаматты өздерімен бірге алып кететін болып шешті. Тағы осында жайт Жангелді көшесінде тіркеледі. Жас шамасы 20-ден асқан ер кісі мас болғаны соншалық үйіне жете алмай көше бойында ұйықтап қалған. Оқиға басына жеткен автоэкипаж қызметкерлері анықталған азаматты отыздандыру орталығына жеткізіп, сонда жеке тұлғасын анықтайтын болып шешті. Ау,